Сырым аудандық білім бөлімінің есепшісі 7,5 жылға сотталды. Мемлекетті қызметші қазынаны жылдар бойы жымқыру арқылы бақандай 31 миллион тенгені қолды қылған. Сырым ауданда сотында жергілікті білім бөлімінің есепшісі Ақкенже Кошаеваға қатысты қылмыстық іс қаралды. Тергеу мәліметтері бойынша ол ұзақ уақыт бойы бюджетті тонап келген. Мемлекетке келтірілген шығын көлемі 31 миллион теңгеге бағаланды. Сотта прокурор Ақкенже Кошаеваға қатысты 8 жылға бас бостандығынан айыру жазасын тағайындауды сұраса, айыпталушы мемлекетке келтірілген залалды толық өтейтінін айта келе, соттан өзін бас бостандығын айырмауды өтінді. Оған мүлкін тәркілеусіз 7 жыл 6 ай мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Сондай-ақ ол мемлекеттік және квазимемлекеттік ұйымдарда жұмыс істеу құқығынан айырылды. Сырым аудандық сотының үкімімен Кошаева Ақкенже қылмыстық кодекстің 189 бабы 4 бөлімінің 2 тармағымен көзделген, яғни аса ірі мөлшерде өзінің қызмет бабын пайдалана отырып, кінәліге сеніп тапсырылған бөтен мүлікті иемдену немесе талан-таражға салу, яғни жымқыру белгілерімен қылмыс жасаған. Оған осы баппен мүлкін тәркілеусіз 7 жыл 6 ай мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Жазасын өтеу үшін қылмыстық атқару жүйесінің орташа қауіпсіз мекемесі тағайындалды. Тағайындалған жазаның өтелу мерзімі 5 жылға кейінге қалдырылды. Үкім заңды күшіне енген жоқ.